Ертемен екеуміз магазинға барып жатырмыз. Аяқ киім қараңдар, жанады. Мен ең бірінші магазинға барып келемін, сосын кейін. Окей? Или постоянно его съесть. Өзі жуас еще. Еще. Так. Магазиндар сағат 9-да жабылады. Аптекалар ошақта, если не ошибаюсь, 6-да жабылып кетіп негізінде. Сөзетті. Аптека біздікінде енді круглосуточный жұмыс істейтіндер бар, бірақ та көп болмайды. Магазинға мороженое алуға бара жатырмыз. Осындай бағалар. Не болды? Ну, вот не варенье. Клубничный. Вишнями. Yeah. Yeah, listen. Ну, халва. Да. Орехпен. Немен, фисташкимен. Шоколадный. Вот. Халва. На фисташковый крем. Паста. Пистачий крем. Ол үйде бар ғой. Балдар. Зәйтүннің бағасы. Зәйтүннің бағасы ма? Мына пекмез деген нәрсе. Осында пекмез деген нәрсе бар. Зәйтүннің бағасы. Кішкентай ісінің осындай. Ал балам. Үйтіп итерме құлайды. Кем мына жерге? Зәйтүн осындай үлкенсі. 2 килограмм. Кел. Мынаның бағасы 74-ге түсіпті. 74 лираға. Мынаның бір ғой. Так вот. Кофе. И мен постоянно жейтін крекерлері. Не аламыз? Мармелад бермеймін. Осындай бағасы. Нельзя, болмайды. Оның болмайды оға. Сен жей алмайсың оны. Ондай мармелад жеуге болмайды. Емейін. Қолай келсін. Ол жақтарға қарамасаң жақсы болады. Локум деген нәрсе. Алам дейді. Зиянды нәрсе ғой. Чупа-чупс. Арзан деп ойлаймын, 16 лира екен. Осыншама. Көп бала болған кезде, в принципе, можно. Шоколадтардың бағасы осындай. Сникерс. 390 деп тұр ғой, примерно. Так. Albeni скидка еді. Қазір көтеріп кетті. 15 лира еді. 150 теңгеге алған едім.
hazır. Bunun içi var. Ben alamın. Bunun içi var. Bunun içi var. Onu almayız. Onda her şey alığa bulmaydı. На печенье қачақ скоро. 16 лирадан. Алмаймыз. Жоқ. Мороженое, мен саған мороженое аламын. Кел. Еме. Мыналардың бағасы осындай. Aslında bağlar canım tur. Bunlar ne? Hurma sındaylar ғой. Мына қараңыздар, хурманың бағасы осындай. 119 граммажда жазып тұр. 250 дейді. Құры üzüm. Жүзім кептірілген. Немене? Лежит, қайсы нет. Қайсы деген не ғой? Өрік қой. Өрік. Балалар осындай. Олай істеме. Үйдемесін. Қане кеттік. Не знаю. Другой. Şimdi besiyor var. 5 штук var 20 lira. Kusma abi, kusma. Ақылды болған түрінен өзін жүгірмей деп басқасын айтып отыр. Короче, осындай не? Осындай нәрселер, осындайдан бағалары. Балаларға беретін ғой. Біздің жақта мынау бар, если не ошибаюсь. Мынау бар ғой бізде. Мынау бар, мне кажется. Не істеп жатсың? Негізінде мына жақтағы, мне кажется, продукттардың бағалары арзан деп ойлаймын. Біздің Қазақстанға қарағанда. Бір нанның өзі, мен Қазақстан 200 теңге ме? Деп естігем. Не, маргарин. 26 лира. Нені шығардың? Ол мұлай істемеш, пожалуйста. Но 80%. 82% майлар бар ғой. Сондай бар. Мынау қымбат болуы мүмкін. Мынау да сондай, мынау да сондай, мынау ауылдың майы сияқты. Мынаның бағасы енді 300. Қараңыздар. 380. Мынаның бағасы. Осындайлар көп. Қаймақ. 890 деген сезон, мына. Рестің бағаларын қараңыздар. 119 лира, 2,5 килограмм. Балу дегенде қойының бір ғой, ұзын-ұзын болатын. Сондайлар 79, ол 1 килограмма. Обычный болатын болса. Обычныйлары, короче, обычныйлары осындай. Обычный осындай. Қандай. Балу деген осындай. Ақмаржан деп шын өтті.
қой. Yok. Gel. Gel Müdür gel gel. Мындай вермишейлер. Вермишель. 17. 500 грамм. Мен негізінде үйіме көбінесе осыдан алып филе іздегеннен біраз қымбатырақ болады. 29 теңгеден. Мындай кішкентай бар. Жүгіре беріп бер шығар бір жаққа білейін. Кел мына жерге. Мен позорымды шашпай кел. Не, слухтың бағасы кейде өтмей бар. 28. Но проценті 0,1 майлығында. Ал 1,5 болатын болса, олар 41 лирадан. Лактозсыз болатын болса 60 лира почти. Майлы болатын болса, онше 49 лира болып тұр ғой. Мехметте мен мороженое аламыз. Так, мороженое. Негізінде осы үшін келдім ғой мен. Мехметте мен. Мне осылай отып мороженое алам. Ödensen. Kasaya götür. Götür kasaya. Мехметте мен sıra. Нормально түсір алдым ба, білмеймін, даже не знаю. Баланың жігіттің арқасында. Сөйтті. Пока что осылай. Біздің үйдің жанындағы магазинда осындай бағалы. Негізінде мынадан да қымбат жерлер де бар. Мами. Мехметте мен.